Стамбулда құлаған ғимарат астында 45 сағат бойы жатқан жасөспірім тірі табылды. Мұның елдің Демирюрен ақпарат агенті қабырлады. Құтқарушылар 16 жасар боланың қайда жатқан көмек сұраған дауысынан анықтаған. Сәрсенбі күні Стамбулда 8 қабатты ұйғылап, 11 адам қаза тауып, 14-і жараланған. Әзірге ғимараттың астында тағы қанша адам жатқаны белгісіз. Бұл апаттан кейін жақын маңдағы 7 үйдің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір қайғылы оқиғаның себебі анықталып жатыр.